Ересектермен салыстырғанда балалардың терісі өте жұқа әрі сезімтал келеді. Тек 10 жылдан кейін ғана бала 10 жасқа толғанда ғана балалардың терісі ересектердің терісіне ұқсас қасиеттерге ие болады. Сондықтан оларды күн сәулесінен химиялық қоспасы бар заттардан, тырнаудан барынша қорғау керек. Ал балаларда жиі кездесетін тері аурулары туралы не білеміз? Ауруды асқындырып алмаудың жолдары қандай? Тері ауруларына арналған жақпа майларды қалай қолданған дұрыс? Толық мәліметті дерматолог дәрігер Майя Баймұратовадан білетін боламыз. Хош келдіңіз, Майя ханым. Сәлеметсіз. Сонымен бүгінгі қозғалып отырған тақырып кішкентай нәрестелердің терісі. Олардың жалпы бүгінгі таңда қандай тері ауруларының жиі кездесетін түрлері бар? Жаңа туған нәрестенің терінің ерекшеліктеріне байланысты олардың терісінің температура реттеу қызметі жақсы жұмыс істемеген соң оларда жиі ыстықтық патница деген ауру жиі кездеседі. Сосын жаңағы іріңді ауруларда жиі кездесетін болады. Ол балалардың терісінің ерекшелігіне байланысты. Сондықтан жаңа туған нәрестені бір қалыпты температурада ұстаған дұрыс. Жиі кездесетін нәрестелерде жаңағы патница, стрептодермия. Патница дейсіз, ол қайдан қалай пайда? Патница ыстықтық, қарапайым тілмен. Яғни баланы қалың киіндіреді. Қалың киіндіреді. Ата-аналар тоңып қалады деп балаларды жиі қалың орап, қалың киінеді, үйістік болған жағдайда болады. Бірақ сол ыстықтықты емдемесе, оған инфекция түсіп, одан әрі стрептодермия, стафилодермия деген іріңді ауруларға айналуы мүмкін. Сондай памперс кигізгенде де, әсіресе? Кішкене балаларда памперс кигізгенде жаңағы контакты дерматит дейміз. Памперс, кейбір памперсті жақпайды, аллергия де, жас нәрестелерде өте жиі кездеседі. Сондай әртүрлі жақпа майлар, кремдердің де баланың терісіне жақпаған жағдайда ол кері әсерін беріп жатады, иә? Иә, балалардың терісіне арналған майлар өте көп. Бірақ оны дәрігермен, дерматологпен, не педиатрмен кеңесе отырып қолданған дұрыс. Ал енді нәресте туралы айттық. Сәл ересектеу балаларда мынау теміреткен дейміз, қышыма, әртүрлі аурулардың, тері ауруларын байқаймыз, иә? Саңырау құлақтар, тағы да қандай түрлері бар? Осыларға қандай ем жүргізген дұрыс? Балаларда жиі кездесетін аурудың бірі микроспория, қарапайым тілмен айтқанда теміретке, оның қоздырғышы саңырау құлақ. Ол балалар арасында өте жиі кездеседі. Емдеу уақыты ұзақ, 3 аптадан 6 аптаға дейін қамтылуы мүмкін. Балалардың көбінесе жұғатын ауру адамнан немесе жануарлардан. Балалар өте жұқпалы, жануарларды өте жақсы көреді. Сол үшін үйде мысық, ит ұстаған жағдайда оны міндетті түрде мал дәрігеріне көрсету керек болады. Жануарлардың денесінде бүргілер болмауы тиіс болады. Сосын көшеде қаңғыбас ит мысықтар тастаған жағдайдың өзінде қолды жақсылап сабындап жуып, тырнаған жерлер болса йод жағу керек болады. Йод, иә? Сондай ақ теміреткен деп атырмыз. Киімді бірден шешіп алып, оны жаңағы жуып, ыстық өтікпен ішкі жағынан түптеу керек болады. Сондай ақ теміреткенді үй жағдайында кезінде қағазды күйдіріп, содан қалған түбіндегі майды жағып емдейтін тәсіл есіме түсіп тұр. Бұл қаншалықты дұрыс? Оның ешқандай емдік қасиеттері жоқ. Теміреткенің алғашқы белгілері қабыршақты қызылдақтар пайда болған жағдайда дәрігер дерматологқа көріну керек. Ал енді қышыма ауру туралы не айтасыз? Қышыма қотыр ауруда балалар арасында жиі кездеседі. Оның қоздырғышы қышыма кенесі. Ол теріге түскен бетте өзіне орын қаза бастайды. Кененің ұрғашысы өзі мекендеген жерден жұмыртқа салып, 3-4 күнде ол личинкаға, құртқа айнала бастайды. Оның қайдан жұғады? Қышыма ауру адамнан жұғады. Санитарлық гигиеналық талаптар сақталмаған кезде моншадан, жатақханада, мейманханада да жұғуы мүмкін. Ауру адаммен қарым-қатынас болғанда көрпе төсегін, киім кешек, жеке бас заттарын, сүлгі, жуынатын жүксін қолданған кезде жұғады. Оның алғашқы белгілері тері бетінде төмпешіктер, түйіншектер, қанды көбіршіктер, тырнақ ізі байқалады. Ол әсіресе буын бүгіліс жерлерінде немесе бүкіл өне бойда болып беруі мүмкін. Қышыманы емдеуде жаңағы дәрігерге дер кезінде қаралып
дәрігердің тағайындаған емін тиянақты қолданып, және науқастың заттарындағы паразиттің көзін жою өте маңызды. Үй жағдайында марганцовкаға кәдімгі ваннаға су толтырып, соны араластырып, тұзды суға әртүрлі қоспаларды қосып, балаларын шомылдырып, өздері үй жағдайында емдеп аламыз дейтін аталындар да жиі кездеседі. Яғни олай үй жағдайында бежей қарамау керек дейсі ғой, дәрігердің ғана кеңесі. Бежей қарамау керек болады. Қышыманың емін дәрігер тағайындайды. Егер науқас ауруханаға жатпай үйде емделетін болса, ол оқшауландыру керек. Міндетті түрде оқшауландыру керек. Оның тұтынатын заттары, қолданатын заттарының бәрі бөлік болу керек. Киімдерінің бәрі бөлік қалтаға салынып, 2%-тік сода ерінтісімен қайнатылады. Немесе дәрігер тағайындаған дезинфекциялық ерінділерге салыну керек болады. Дұрыс, киім демекші, синтетикалық киімнен де балада аллергиялық бір қабыну болуы мүмкін бе денесінде? Мүмкін. Көбінесе жаңағы синтетикалық іш киімдер балалар киген кезде денеге жақын киім, біз айтамыз балалар міндетті түрде мақта матасынан тоқылған іш киім кию керек болады. Иә, өте дұрыс. Сондай-ақ, ата-аналар нені ескеру керек? Алғаш жалпы балада тері ауруымен аура бастаған қалай байқайды? Терідегі белгіден басқа? Терідегі белгіден басқа біздің қышу пайда болады теріде. Қай жерде, егер мысалы темиретке баланың терісінде болуы мүмкін, шашты бөлігінде болуы мүмкін, дақтар пайда болады және қышу байқалады. Ал жаңағы қышыма өзі ат айтып тұрғандай, бүкіл өне бойы қышиды, ол кешке қарай үдей бастайды қышу. Сондай-ақ мына денедегі жалпы терідегі дақ, ол іштегі бір үлкен дерт, аурудың қандай да бір белгісі ретінде, сипаты ретінде таныған дұрыс қой. Әрине, созылмалы тері ауруларының барлығы іш құрылысқа байланысты болады. Тері іш органдардың айнасы ретінде. Егер бізде псориаз, экзема, атопический дерматит деген созылмалы аурулар бар, олардың барлығы ол жұқпалы аурулар емес, ол тұқым қуалаушылыққа бейімділіктен де болуы мүмкін. Асқазан, өт жолы бұзылуы да мүмкін. Сосын балаларда жиі кездесетін паразиттер, гельминттер олардың себебінен де болуы мүмкін. Және балаларда қазір өте көп жаңағы аллергия жақпау, тамақ болсын, киім болсын, ауа райы болсын. Бірден шүкірі, көзі басы қызарып жасалып шыға келеді. Өте аллергия көп, содан да болуы мүмкін. Сондай-ақ балалардың бір бет терісі өте құрғақ, жарылғыш болып тұрады. Ол да болса бір аурудың белгісі ма? Неге ондай болады? Бұл құрғақ тері атопиялық дерматит дейміз, соның бірінші белгісі болуы мүмкін. Атопиялық дерматит дегеніміз созылмалы аллергиялық ауру. Сосын жаңағы витаминдер жетіспегенен болуы мүмкін, микроэлемент жетіспегенен болуы мүмкін. Және щитовидная железа, қалқанша безінің қызметі бұзылуынан да болуы мүмкін. Енді экранда назар аударсақ, денеге шыққан белгіден бұрын шаш бөлігінде орналасқан темиретке ауруы балада жиі кездесетін. Бұл қабыршықты... Бұл жерге шаш шықпайды ғой сонда? Жоқ, келешекте уақытылы емделсе, шаш шығады әрине. Ал кейде ата-аналар өз бетінше емдеп, іріңделіп кетіп, асқындырып алып келген жағдайда шаш шықпауда мүмкін. Міне, іріңдеген түрлері. Бұл қандай жағдайда іріңдеді? Емделмеген жағдайды іріңдеп кетті. Асқынған түрі. Асқынған түрі. Енді темиреткенде бөлек, адамның шашы кейде осылай ойылып түсіп, дақ пайда болады. Ол неден? Оның себебі көп. Оның біріншісі қаназ болуы мүмкін. Сосын жаңағы организмде созылмалы ауру болуы мүмкін. Хроническая интоксикация дейміз ғой, жаңағы созылмалы интоксикация болуы мүмкін. Сосын қалқанша безі жақтан өзгеріс болуы мүмкін. Және құрттар, гельминттер болуы мүмкін. Оның нақты бір себептен түсіп қалды деп айта алмаймыз. Біз жан жақты тексеріп диагнозды анықтағаннан соң ем тағайындаймыз. Сондай-ақ мына сүйел
көп шығады балалардан? Қазір балаларда сүйел, контагиозный моллюск дейміз, вирустық аурулар өте жиі кездеседі. Ол неден сүйел пайда болады? Вирус, олардың қоздырғышы вирустар иммунитет төмен болған соң пайда болады. Сосын сүйел де контагиозный моллюск дейміз, ол да балаларда бір-біріне жұғады. Көп жағдайда бассейнге барады қазір балалар, бассейнен өте жиі жұғады. Енді оның емі қандай? Әсіресе біздің енді бағдарламаны тыңдап отқан көп көрермендер алыс шалғайда аймақта ауылды жерде тұрады ғой. Ол кісілер енді сүйел деп атырмыз, теміреткен дегенді барлығы жақсы біледі ғой ата-аналар. Қандай бір көмек көрсету керек, не жағу керек үй жағдайында? Үй жағдайын емделіңіз деп айтпас едім. Себебі үй жағдайында күйдіру керек болады. Ол дәрілердің барлығы атана дұрыс істемеген жағдайда терінің бетінде ертең шырам дейміз ғой, енді не қалуы мүмкін, таңба қалуы мүмкін. Кез келген енді жара, бөрткен ол жай ғана жара болып көрінгенімен ол бір қандайда қатерлі ісікке апаруы мүмкін бе? Жаман ауруға соның белгісі болуы мүмкін бе? Я уже тумалы таңбалар, тумалы қалдар өте көп. Қазіргі таңда теріге ұзақ жазылмайтын жараны тексеруге болады, тума қалдарды тексеруге болады. Дерматоскоп деген аппарат бар, ол біздің дерматология орталығында да бар. Егер соны қатерлі ісікке айналама, жоқ осы күйінде қалама, соны дерматоскоп аппараты арқылы тексеруге болады. Яғни құрметті ата-аналар, біздің бір түсінгеніміз, өзіміз үй жағдайында, егер балаңыздың терісінен қандай да бір бөрткен, жара көрген, байқаған болсаңыз, бірден дереу дәрігерге, дерматолог маманға көрсете отырып, тек қана дәрігердің кеңесімен емдегендеріңіз жөн. Тағы бір картинаны экранға. Мінекей. Енді бұл саусақ саңырау құлағы. Тырнақ саңырау құлағы, бұл да балаларда да ересектерде де жиі кездеседі. Бұның бір ерекшелігі тырнақтағы саңырау құлақ ауруы өте ұзақ емделеді, ем қиын болады. Бұл да көбінесе моншадан, бассейннен болады. Сол үшін шомылуға барған кезде, бассейнге барған кезде, жағажайға барған кезде жалаң аяқ жүрмеңіздер. Үйге қонаққа барғанда, қонақ келгенде аяқ киімді ауыстырмау керек болады. Табанның да тым қатты жарылғыш болатын. Табан микозы, тырнақ микозы барлығы сол жұқпалы аурулар. Мынау да соның асқынған түрі. Асқынған түрі, бүкіл саусақтар зақымдалған. Жалпы монша деп атсыз, кішкентай балаларды моншаға апаруға бола ма? Болса қанша жастан бастап апарған жөн? Мен дәрігер дерматолог ретінде балаларды үй жағдайында шомылдырғанға кеңес беремін. Бала енді өзі үлкейіп, 14-15 жастан кейін барған дұрыс деп ойлаймын. Енді осы тақырыпты кішкене түйіндесек, қорытындыласақ, ата-аналардың назарына болсын, маман дәрігер ретінде қандай кеңес беретін едіңіз? Мен енді құрметті ата-аналар, сіздерге айтатын кеңесім, егер балаларыңыздың денесінен бір дақ пайда болса, бөртпе пайда болса, өз бетіңізбен ем жасамай, дәрігер дерматологқа көрінуге кеңес беретін едім. Бүгінгі қозғаған тақырыпты кеңінен әңгімелеген болдық, көптеген сұрақтарға жауап алдық. Аман болыңыз, табысты болыңыз, абыройлы болыңыз, жұмысыңызға береке тілейміз. Алтын уақытыңызды бөліп, бізге келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Көп-көп рахмет.